Үшінші топ ортада Қарағанды құрамасы. Біреуде машина бар, біреуде машина жоқ. Ал біреудің үйі бар, ал біреудің үйі жоқ. Ал біреуде ақша бар, ал біреуде ақша жоқ. Ал біреуде тамақ бар, ал біреуде тамақ жоқ. Көріп тұрғандарыңыздай біз очевидный командамыз. Неге қап-қара киім шықты деп ойлап тұрған шығарсыздар? Себебі қазір Қарағандыда жайдарман өліп бара жатыр. Жалпы Қарағанды өте қызық қала. Бұрын бізде футбол болды, стадион болған жоқ. Қазір стадион бар, футбол жоқ. Менде мелодия бар. Мүмкін ән. Жоқ, мелодия. Не мелодия, ну? Бах, қой. Себастьян ба? Жоқ, тұра берейін осы жерде. Қарағандыға оралайық. Басқаша түсініп қалды. Жақсы. Тек қана Қарағанда сені жердің астынан болсын тауып алам деген сөз рас әңгіме. Пайдалы қазбалар мен пайдасыз стадиондар Қараған жастар құрамасы 7-ші арнада. Түркменстан президенті өз кабинетінде. Блин, тағы да не істесем болады екен, я. Қарағандыдағы жайдарманның жағдайын келесі көріністе көрсетеміз. Балаларым, мен кетіп бара жатырмын. Орынсыз жерде әзілдейтін балам осындасың ба? Я, чё с тобой, когда я с тобой? Кетіп бара жатырмын, балаларым. Сөзін ұмытық бала беретін балам осындасың ба? Осындамын, осындамын. Үлкен балам осындасың ба? Жоқ, әке, о, қытаға кетіп қалды ғой. Микрофон мен дұрыс қолдану білмейтін балам осындасың ба? Е, әке, осындамын. Музыканы орынсыз қоятын диджей балам осындасың ба? Егер де сендер жоғарғы лигада ойнағыларың келсе, Әділғазы алқаларынан тікелей сұрамаңдар. Жай ғана намек тастаңдар. Жоқ, жоқ, әке. Көріп тұрғандарыңыздай, соңғы жайдарманшылар Қарағанды жайдарманын барынша көтеруге тырысады. Әділғазы алқалар қарап отырмай. Сіздермен бірге болған Қарағанды жастар құрамасы. Рахмет. Қарағанды жастар құрамасы Хани кондитерлік желісінің басшысына өз алғыстарын білдіреді. Кондитерлік желінің басшысы Нариман Шәкбаев Мырзаға.